Konstitutsiyalık kındılıklar memleket pen qoğam damuının negizi. Osında atomen Atamekin öner ordasında döngelek üstel ötten. Şarağa obıs başlığı Kazakstan Respublikası Parlamenti Mäjlisinin zanglama jene sot kuktuq reforma komitetinin müşesi sayısattanuşu Marat Bäşimov qatıstı. Sonmen qatar deputatlar, ökmettik emes uyum ökildere, kuk korga organdarının başları men belsende jastar qatısı özara pikir almasta. Осыдан 28 жыл бұрын қазақстандықтар жаңа конституциямыздың қабылдануы үшін бір ауыздан дауыс беріп, өзінің таңдауын жасағаны белгілі. Осылайша ата заң жаңа сипатқа ие болып, бүгінде еліміздің демократиялық, зайырлы, өркениетті қоғамды дамыту жолында өз бағытын берік ұстанып келеді. Облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов алқалы жиынға қатысушыларды мерекемен құттықтап, еліміздің даму жолындағы ата заңның маңыздылығын атап өтті. Қазақстан Республикасының конституциясы еліміздің егемендігін, билік пен қоғамның демократиялық даму принциптерін бекітіп, қоғам өмірінің түрлі салаларында табысты өзгерістер жасауға бағдар болды. Еліміздің ата заңы әр қазақстандықтың барша жетістігінің негізі, тең құқығы мен мүмкіндігінің кепілі. Конституцияға өзгерістер енгізу жөніндегі өткен жылғы жалпыұлттық референдумның нәтижесі халқымыздың бірлігін және елімізді жан-жақты жаңғыртуға бағытталған ауқымды реформалар барынша қолдау тапқанын көрсетті. Айрықша мәнге ие ата заңымызға өзгерістер енгізуде саясаттанушы Қазақстан Республикасы Парламенті Мәжілісінің депутаты Марат Бәшімовтің де үлесі бар. Оның ойынша аралас сайлау жүйесі демократиялық даму жолындағы маңызды қадам. Әсіресе азаматтар өзін өзі ұсыну мүмкіндігі сайлаушылар мен депутаттар арасында жаңа саяси мәдениет қалыптастырды. Бұл мәжілістің заң қабылдау үдерісінде де оң әсер етті. Біреуін ғана айта салайыншы, міне халық жердің иесі деген өте маңызды. Өйткені жердің иесі болғаннан кейін байлықтың да иесі деп халық сөйтіп айтады. Байлықтың иесі болғаннан кейін заңсыз тапқан активтерді қайтару керек деген содан да шығып отыр ғой. Сол үшін мына әділеттік үшін жасалып жатқан заң жобалары ол қазір депутаттардың ұсыныстарымен кетіп жатыр. Қоғаммен бірге байланысты, қоғамдан келген, қоғамға жұмыс істеген деген принциптер бірінші орында тұр деп айтып кетуге болады. 2022 жылғы өткен референдум бойынша ата заңның 3-тен 1-і қайта жазылып, 33 бапқа 56 түзету енгізілгені баршаға мәлім. Конституцияға енгізілген түзетулер тәуелсіз Қазақстан тарихының келесі парағын ашады деген сенім зор. Мұны жаңа Қазақстанды құру жолындағы маңызды қадам деуге болады. Бүгінгі таңда сол терезесі тең басқа елдермен дүниежүзілік қауымдастықта өзіміздің орнымызды алып, болашаққа ұмтылудамыз. Сондықтан да әрине біздің ең басты құндылықтарымыздың бірі бұл ата заң. Ата заңды әрине бәріміз құрметтеп, сол мемлекеттігіміздің дамуына үлесімізді қосуымыз керек. Конституция аясында жаңа заң қабылданып, прокуратура органдарының жалпы қадағалау бойынша қоғамдық мүдделерді қорғау саласындағы орны күшейтіліп отыр. Қазіргі таңда облыстың прокуратура органдарының басты назары азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау болып тұр. Ол деген тек қана осы 23-ші жылдың өткен кезеңінде облыс прокуратурасының органдарымен ұжымдық шарттарды еңбек заңнамасына сәйкес келтіру жолымен 610 азаматтардың құқықтары қорғалды. Мысалы, ұжымдық шарттарда жұмыс берушілер конституциямен берілген құқықтарды шектеп, демалыс және мереке күндері істеме жұмыс жасағаны үшін ақы төлеу құқықтарын заңсыз алып тасталғандығы анықталып, тиісті прокурорлық қадағалау шаралары қабылданды. Конституция мемлекеттік егемендігімізді, билік пен қоғам құрылымының демократиялық қағидаттарын нығайтып қана қоймай, алға қойған мақсаттарды шешудің алтын діңгегі болды. Сондықтан негізгі заң бойынша өмір сүру және оны құрметтеу азаматтардың қасиетті борышы болып қала бермек. Дөңгелек үстел соңында Қазақстан Республикасы Конституция күні мерекесіне орай бір топ азаматтар облыс әкімі атынан алғыс хатпен марапатталды. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишшанов, Аида Сағидолла, Ақ Жайық, Ақпарат.